Блин, бастық қай выключательді бассын деп еді? Көп қой мына жақта. Мынау шығар, бассашы. Бля, бұл емес. Саламатсыздар ма? Мысық Котбаев сол жерде жұмыс істей ма? Сәлеметсіз ба? Иә. Мен коллекторский компаниядан келіп тұрмын. Ол кісі қарыздарын төлемеген екен, просрочка өтіп кеткен. Сол кісімен сөйлесіп, қалай жолықсам болады? Төбеңе қараса, ишак. Болмаса, счеттарын арестке қоямыз. Е, мал! Мен ба? Иә, сен. Маған емес шығар. Біреумен явно шатастырып алды ол мені. Точно, точно. Явно маған айтып отқан жоқ қой. Мен мал емеспін ғой негізі. Тасташы. Че там, қалай алатын болдық шашыңды? Сол, родной, как обычно ғой, андеркат. Сақалын чуть-чуть қысқартып, иә, мынау үстін қалдырасың ғой. По бокам короткий ғой стрижка. Саған сенемін ғой, сен постоянно, саған келемін ғой, тема аласың ғой сен. Просто кешке не ғой, қора пати болайын деп отыр, соған дайындалып жатырық қой патиға. Базар жоқ, базар жоқ, болды, уайымдама. Смело, қазір красавчик қылдырамыз ғой. Ема, базар жоқ, родной, четко алып беріпсің ғой. Че за красавчик мынау, че за красавчик, а? Сол қыздардың бәрі маған сынатын болды ғой кешке. Е, табақ, жата бермей жұмыс істесейші, немене мынау, е? А то қазір ана айтымға апарамын, мынау Джека Фатбелимен бірге арықтайсың. Кетші, бар, е. Өзім білемін, жата берейінші. Мешать етпеші маған, е. Настроением жоқ, тас талқанды шығарамын қазір. Фу, жан бош, тез алып тасташы, шығарып тасташы далаға. Иісі жаман, фу, жүрегім айнып отыр қазір. Құсамын мен. Ой, сен де шыдай тұршы, қазір, тоқташы, ала алмай жатырмын ғой, не бәлем мынау? Ох, бля, кім ол, е? Менен басқа үйде ешкім жоқ қой. Сабыр, сабыр, скоро айлық түседі. Ох, ё-моё, родной, басқа районға түсіп кеткен сияқтымыз. Басқа көшені айналып барайықшы, өлетін жағдай жоқ.